Сәлем достар, Ойлантап көз каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен ән арқылы әншіні тап деген ойын ойнайтын боламыз. Ойында жалпы 20 сұрақ болады, ал ойлануға 5 секунд уақыт беріледі. Ойынымызды бастамас бұрын каналға жазыла кетіңіздер. Ең алғашқы өзіңсің. Бұл Айхан Төлепберген. Дұрыс таптыңыз ба? Бұл Сеймо. Келесі әніміз. Это прекрасно быть отцом, как это прекрасно быть отцом. Знаю. Жауабы Жаққалиев. Жаққалиевтің Доча деген әні болатын. Енді келесі әніміз. Жауабы Белучи. Кезекті әнге кезіктірейік. Кім деп ойлайсыздар? Бұл әрине Илханның әні. Aşkım beni yara sözleri. Сіздердің сүйікті әншілеріңіз бар ма? Бар болса комментте жаза кетіңіздер. Ал бұл әнші Садраддин болатын. Жандос Қаржаубай. Ал мына әншіні барлығыңыз білетін шығарсыздар. Бұл рэпер Шиза. Қалуларыңыз мүмкін. Бакыр, яғни Бакир есімімен танымал әнші. Ömürme, егілме жаным. Ал Қазбек Құрайыштың дауысын танығандар бар ма? Дұрыс таптыңыз, Қанай. Достар, сіздерге ойын ұнап жатыр ма? Ұнаған болса, лайк баса кетіңіздер. Бұл Ернар Амандық деген әнші. Хабар бер маған тағдыр. Димаш Құдайберген. Намыс сейсіңді сепкенде сол ие саған. Бұл Тұрар. Сенсіз жаным. Молданазар. Бұл әншінің есімі Әлем. Дұрыс. Келесі Айола тобы болатын. Никогда нас не найдет. MD. Бұл әншіні жалпы өзім тыңдамайды екенмін. Yeah, just make it clap, clap. Fuck you one more time, you got it right back. Бұл Принц.
Сонда қайдасың кімнің жанында араласпа десең де түсінем. Келесі соңғы әншіміз 20-шы сұрақ. Аркемич деген жас әнші болатын. Осымен достар, біздің ойынымыз аяқталды. Ойынымыз сіздерге ұнады деген үміттемін. Алдыңғы осындай видеолар көрермендердің жалпы жақсы бағасына ие болған болатын. Сол себепті де осындай қызықты, көңілді видеоны тағы да шығаруға жөн көрдім. Ал енді міндетті түрде қанша балл жинағаныңызды комментке жаза кетіңіздер, лайк басып, колокольчикті басып кетіңіздер, және осы каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Алдағы видеоларда бұдан да қызықты видеолар пайда болатын болады, шығатын болады. Келесі кездескенше.